Әлемде экономикалық кризис орнаған елдердің саны өкінішке қарай артып келеді. Еліміздің стратегиялық серіктестері жаһандық қауіп-қатерлерге қарсы тұру үшін Еуразиялық экономикалық кеңестің жұмысын барынша жемісті қылу мақсатында тер төгуде. Еуразиялық үкіметаралық кеңестің кезекті отырысы көктемде Ереванда өтеді. Ал жоғары Еуразиялық экономикалық кеңесінің отырысы мамыр айында елордада ұйымдастырылмақ. Ол жайында әріптесім Әсел Тұмашқызы тарқатсын. Бүгін сыртқы істер министрлігінде өткен брифингте бірнеше мәселе көтерілді. Енді соларға рет-ретімен тоқталайын. Ең алдымен сыртқы істер министрлігінің ресми өкілі Айбек Смадияров 29 мамырда елордада мемлекет басшылары деңгейіндегі жоғары Еуразиялық кеңесінің отырысы өтетін мәліметті. Айта кетейік, дәл осы күні Астанада қол қойылған Еуразиялық экономика одақтың құру туралы шартына 5 жыл толады. Бұдан кейін ресми өкіл осы мемлекет басшысының төрағалығымен өткен үкіметтің кеңейтілген отырысында айтылған бірнеше тапсырмаға да тоқталып өтті. Соның ішінде ел экономикасына инвестиция тарту мәселесі айтылған болатын. Бұл жөнінде сыртқы істер министрлігі қазіргі таңда Қазақстанға қаржы құюға мүдделі 40 мемлекеттің тізімін жасақтап қойған екен. Бұл жайында спикерді тыңдап көрелік. Қазақинвест ұлттық компаниясы желісінде өңірлердегі фронт офистер тізбегінде тікелей өзара іс-қимыл жасау үшін жобалық офис шеңберінде мониторинг жүйесі құрылуда. Бұл инвестицияларды тарту процесіндегі барлық қатысушылар арасында тікелей байланыс орнатуға мүмкіндік береді. Сондай-ақ брифинг барысында Дели әуежайында ұсталған Қазақстан азаматына қатысты да ақпар берілді. Ресми өкілдің айтуынша, Үндістанда ұсталған Қазақстан азаматы әуе билетін қолдан жасамақ болған екен. Осылайша отандасымыз елге қайтуды көздепті. Дегенмен оның ісі ашылып, қазіргі таңда ол осы Делидің жергілікті полициясымен құрықталған. Қазір отандасымыздың төл құжаты осы құқық қорғау қызметкерлерінің қолында екен. Сондықтан қазіргі таңда азамат елге қайту үшін кемінде 10 мың рупи немесе 56 мың теңге көлемінде айыппұл төлегенде ғана Қазақстанға қайтуға рұқсат беріледі. Енді Айбек Смадияровтың айтуынша, қазір Үндістандағы Қазақстанның елшілігі ұсталған азаматқа қолдан келгенше қолдау көрсетуде. Әсел Тұмашқызы, Ерзат Зайытхан, Хабар 24, Астана.